Армысыздар, Ербес телекомпаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айқожа, бүгін хабарымызда. Қазақстан премьер-министрінің кеңесшісі Павлодарда. Ералы Тоғжанов өңірдегі бірқатар елді мекендерді аралап, артынан кеңейтілген жиналыс өткізді. Жанармай құю бекетіндегі газгольдер жарылудың алдында қалды. Жалын қасындағы көлік жуатын орынға өткен. Тоқтамайтын баға. Бірінші санатты жұмыртқа бір аптада 4 теңгеге қымбаттаған. Билеттері ертерек сатылып кеткен. Чехов театрында премьера. Там едет ревизор. Тауарлық несиелеу жобасы Павлодар облысында іске қосылды. Бұл туралы өңірге жұмыс сапары кезінде Қазақстан Республикасы премьер-министрінің кеңесшісі Ералы Тоғжанов мәлімдеді. Сондай-ақ ол ауыл аманаты жобасының жүзеге асырылуымен танысты. Жұмыстың аралық қорытындысы кеңесте талқыланды. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің кеңесшісі жұмыс сапарын аудандардан бастады. Ералы Тоғжанов Ақтоғай өңірінің сүт тауар фермасы, көкөніс сақтау қоймасы секілді бірқатар маңызды нысандарына бас сұқты. Бұл ретте Ералы Тоғжанов Павлодар өңірінің даму көрсеткіші артып келе жатқанын атап өтті. Мен Павлодар облысының ірі шаруа қожалықтарының ірі бизнес өкілдерімен кездестім. Олар бүгін Павлодар өңірінде тауарлық несиелеу жобасын бастауға дайын екендерін білдірді. Тауарлық несие дегеніміз не? Ол аз қамтылған көп балалы отбасы. Ларға қатысты іс жүзінде кепілсіз, пайызсыз тауарлық несие. Сонымен қатар ел премьер-министрінің кеңесшісі қалалар мен аудандардың әкімдері мен облыстық басқармалардың басшыларымен кеңес өткізді. Жиында әр аудан мен ауылдық округтің әлеуметтік экономикалық даму бағдарламаларын әзірлеу тапсырылды. Бекбол Мырзахан, Амир Абишев, Ербес телекомпаниясы. Павлодарда Жібек жолы көшесінде жер астындағы газгольдер отқа оранды. Өрт сөндірушілер оқиға орнына санаулы минуттарда жетті. Жалын ауыздықталды. Ал 19 қазан Қазақстанда құтқарушылардың кәсіби мерекесі. Өрт сөндірушілер мен құтқарушылар өздерінің кәсіби мерекесі қарсаңында қызмет кезінде қандай жағдайлармен кездесуге тура келетіндерін айтты. Суда, өртте, жолда, аяз бен, боранда көмекке келетін, өзгенің өмірі үшін өзінікін құрбан етуге дайын жандар туралы алдағы сюжетте. Павлодар қаласының шығыс өнеркәсіптік аймағында жанармай құю станциясының аумағында сыйымдылығы 3 текше метр жер асты газгольдері жанып, кейін ол автожуу ғимаратын ауысқан. Құтқарушылар 41,5 шаршы метр алаңдағы жалынды ауыздықтады. Төтенше жағдайлар департаментінде хабарлағандай зардап шеккендер жоқ. Құтқарушылардың қызметі әртүрлі болғанымен міндеті бір. Максим Стецтің құтқарушы болып істегеніне 9 жыл. Айтуынша, бұл мамандықты бала күнінен армандапты. Осы жыл бойы мыңдаған шақыртумен жүздеген құтқарушы қарылған өмір қауіп-қатерге қарамастан қысы жазы судағы адамдарды құтқарумен айналысатын ол өзінің жұмыстағы үйреншікті киімі туралы айтты. Снаряжение водолазное, это вот баллон, так называемый акваланг, да, который мы все знаем. В данной интерпретации это полулицевая маска, баллон металлокомпозитный, жилет-компенсатор, ну и легочный автомат, с помощью чего водолаз дышит под водой, то есть... Вот этот автомат, он позволяет водолазу под водой дышать. Также обязательный атрибут – это водолазный нож, который одевается на водолаза перед спуском обязательно. Максимнің айтуынша, тәжірибе көрсеткендей судағы бақытсыз жағдайлардың негізгі себебі ішімдік дейді құтқарушы. Ал балалардың жағдайында ересектердің салғырттығы. Кейде адамды ғана емес, жануарларды да құтқаруға тура келеді дейді. Тяжелых случаев. Петропавлда су тасқыны кезінде бұзауды құтқарып қалдық. Өкінішке орай анасын қайыққа салып алмадық. Бұзауды иесіне тапсырған кезде оның қожайынның қуанышында шек болмады. Осындай сәттерде дәл осы мамандықты таңдағаныма қуанамын. Біз үшін құтқарылған адамның алғысынан қымбат ештеме жоқ. Айта кету керек, құтқарушылар өз аймағы ғана емес, төтенше жағдай орын алған жағдайда еліміздің кез келген бұрышына аттануға дайын. Бүгінгі таңда олардың ең ізгі тілектері төтенше жағдай туралы қоңыраудың мүлдем болмауы. Бибінұр Хамитқызы, Александр Колесников, Ербес телекомпаниясы. Сіз сенбілікке шығасыз ба? Ербес телеарнасының оқырмандары осы сауал төңірегінде ойларын жазды. Біреулер бұл жақсы шара десе, екіншілері қарсы. Қандай жауаптар бар екен? Әлеуметтік желі жаңалықтарында көрейік. Сен
Шенбілікке қатысасыздар ма? Бүгін сауал осындай болды. Өз ойларын ашық жазғандар керемет көп болмаса да қызықты ұтымды ойлар бар. Ендеше оқиық. Мен өзімнің заңды демалысымды жұмысқа арнауға қарсымын. Маған осындай топтық жұмыстарын айт, көңілді болады. Күн суық болып өтпей қалса екен, барғым келіп отырған жоқ. Павлодар облысында фермерлер 132 миллион теңге субсидияны ауыл шаруашылығы техникасын сатып алу үшін алғанмен оны басқа мақсатқа жұмсағаны анықталды. Бұл жағдай прокурорлық тексеріс барысында белгілі болды. Агроөнеркәсіп кешенін дамыту саласындағы кейбір әрекеттерде сыбайлас жемқорлық тәуекелдері бар екені анықталды. Соның ішінде жалған ақпарат беру арқылы әл-ауқатты көрсету жағдайлары тіркелген. Субсидиялау процесі формалды түрде жүзеге асырып, мемлекетке шамамен 500 миллион теңге шығын келтірілген. Екі шаруашылық субсидия арқылы алынған қаражатты заңсыз мақсатта пайдаланған. Бұл заңсыз әрекеттерге байланысты материалдар жиналып, процессуалдық шешім қабылдануда. Мұндайлар көп қазір, үлуде бірі ғана анықталады. Ақсу мен Павлодарда шетелдіктер заңсыз құрылыс жүргізген үшін ұсталды. Нелегал жедел алдын алу шарасы барысында полиция құрылыс нысандарында еңбек келісімсіз жұмыс істеп жүрген шетел азаматтарын анықтады. Павлодар қаласында Лесная, Казправда көшесінде уәкілетті органның рұқсатынсыз құрылыс жұмыстарын жүргізген 3 шетел азаматы ұсталды. Ақсу қаласында Ленин көшесіндегі сауда үйінде де заңсыз еңбек қызмет фактісі анықталған. Көші-қон заңнамасын бұзған үшін әкімшілік материалдар толтырылып, сотқа жолданды. Байғұстарға тесе бермеңіздерші, жұмыс жасау үшін келді ғой. Жұмыс берушілерді ешнәрсе тоқтатпайды. Арзан болса болды. Бүгінгі таңда Павлодар облысында тұмаудың бірде-бір жағдайы тіркелмеген. Санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары ЖРВИ бойынша жағдай тұрақты екенін атап өтеді. Дегенмен, аурудың сақтанудың жолдарын естен шығармауды сұрауда. 4-ші қазаннан бері облыста жүрвейдің 10 мың жағдайы тіркелген. Жартысынан көп 14 жасқа толмағандар дейді мамандар. 74 науқас стационарға ем алуға жіберілген. Оның 24-ті сәби. 36 науқас пневмониямен ауруханаға жатқызылды. Оның ішінде 14 жасқа дейінгі балалардың саны 22. 1 жасқа дейінгі балалар арасында 8 бала ауруханаға жатқызылды. Естеріңізге сала кете, өңірде 20-шы қыркүйектен бері тұмауға қарсы вакцинация жүргізілуде. Бүгінде 46 мыңға жуық адам екпе алған. 2,5 мыңы жұмыс беруші тарапынан болса, қалғандарынікі тегін. Әзірше тұмау дерегі анықталған жоқ, дегенмен босаң суға болмайды дейді мамандар. Адамнан жөтел, мұрынның бітелуі, дене қызуының көтерілуі сынды тұмаудың белгілерін байқасаңыз, оқшауланған абзал. Жеке гигиена құралдарын ұстанып, бөлмені жиі желдету керек. Қолды сабынмен және сумен жиі жуып, балаларды балабақшаға немесе мектепке жібермей, дәрігер шақырған жөн. Бұл ретте статистикалық деректерге сүйенсек, тұмау мен жүрби қаңтар-ақпан айларында белең алады. Оған қоса коронавирус деректері де тіркеліп жатыр, дейді ақ халаттылар. Жыл басынан 69 адамнан індет ошағы анықталыпты. Бекбол Мырзахан, Александра Петрова, Герман Сосновцев, Ербис телекомпаниясы. Көршіңіз жылу торабын жауып тастаса, қалай әрекет етуге болады? Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Жаздың ұмытылмас өтуін қалайсыздар ма? Онда Кинза кафесіне асығыңыздар. Бұл жерде ең дәмді ет пен керемет бас қосуларға арналған барлық жағдай жасалған. Аспаздың бірегей кәуаптары да нағыз гурмандардың өзін таңғалдырады. Катаев көшесі 24/1. Тапсырыс беру және жеткізу қызметі бар. Телефон 8-701-916-59-52. Өңірімізде жұмыртқа бағасы қымбаттады. Соңғы аптада бірінші санаттағы түрі 4 теңгеге өскен. Қымбаттаушылықты жергілікті тұтынушылар да байқап отыр. Сондықтан қала тұрғындары аталмыш өнім түрін әлеуметтік дүкендерден сатып алуға тырысатындарын айтуда. Павлодар облысы жұмыртқа бағасының қымбаттауы бойынша көшбасшылар қатарында. Аталмыш өнім түрі өңірімізде 20,9%-ға қымбаттаған. Мамандар бұны маусымдық қымбаттаушылық дейді. Ал қала тұрғындары болса, бұндай бағалар қалталарын қағып отырғанын айтып шағымдануда. Ну, конечно, это подорожало. Все равно как-то стараемся все равно покупать. Это как бы это нужно, белок, это витамины. Было бы подешевле, было бы получше, конечно. Нам полегче было бы, но
Не от нас зависит. Стараемся социально. Вот сюда вот часто приезжаем на этот рынок. Нет, где-то ищем такие вот варианты. Ну, если в обычных магазинах там за 600 переваливает, а в социальных 540, ну, это как бы еще нормально. Для меня, для работающего, нет, недорого. Для пенсионеров, наверное, они ощущают. Павлодар облысының дүкендерінде импорттық жұмыртқаның үлесі үлкен емес. Себебі аймағымыздың екі құс фабрикасы ішкі нарықты 106.8%-ға қамтамасыз етіп отыр. Кәсіпкерлік басқармасында бүгінде жергілікті өндірушілер әлеуметтік маңызы бар азық-түлікті сауда орындарына 49 теңгеден босатуда дейді. Соңғы аптада бірінші санаттағы жұмыртқаның бағасы 4 теңгеге өсті. 533 теңгеден 537 теңгеге дейін. Бұл 0.18%. Аталмыш тенденция маусымдықпен байланысты. Жыл сайын осы кезеңде өндірушілерде баға өзгереді. Бұл жем, қосымша витаминдер мен тағы да басқа өндіріске қажетті қондырғылар және тауарлар бағасының қымбаттауымен байланысты. Кәсіпкерлік басқармасындағылардың айтуынша, қымбаттаушылық ұзаққа бармайды. Жағдай қараша айының ортасына дейін тұрақталады дейді. Айта кету керек, бүгінде өңіріміздің тұрақтандыру қорында 320 тонна жұмыртқа сақтаулы. Аида Драхова, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Кезек бизнес жаңалықтарында айдарымыздың жүргізушісі Дархан Бекешев нарықтағы алтын бағаларының өсімі жайлы айтады. Ал әріптес сөз өзінде. Рахмет әріптес, армысыздар. Нұркизет сайты сұнған ақпаратқа сәйкес Азиядағы биржадағы алтынның бағасы тарихта алғаш рет унция үшін 2700 долларды құрады. Тек бір аптадағы өсім 0.5%-ді құрады. Алтын өсімі әлі де жалғасуда дейді сарапшылар. Инфляция мен геосаяси жағдай салдарынан алтын 2022 жылдан бері қымбаттау динамикасын тоқтататын емес. Көбісі бұл қымбат металды тұрақты актив ретінде бағалайды. Өзге жаңалықтарға көрсек, жыл мезгілдеріне және түрлі бағыттағы іс-шараларға сай сәнді ерлердің образын жасау үшін 080 атты киім дүкені көмектеседі. Классикадан басқа күнделікті жүріске арналған үлгілер де бар. Желеткелер, плащ және өзге топтамалар жетерлік, гардеробты жаңарту, бөліп төлеу жүйесі де қол жетімді. 080 атты дүкен Квазар саудайының екінші қабатында орналасқан 3.90 бутигі. Келіп армандағы сән үлгісін таңдаңыздар. Ал Ralf Ringer салондарында ерлер әйелдерге және балаларға арналған күзбен қысқы аяқ киімнің үлкен таңдауы ұсынылған. Еуропалық тауардың басты ерекшелігі бұл жайлылық. Жоғары сапалы аяқ киімді бөліп төлеу арқылы сатып алуға болады. Ralf Ringer салондары Тулпар сауда үйінде 221 бутикте, Артур 2-де 356 бутикте және Ескі орталық Әмбебап дүкеніндегі 22 бутикте орналасқан. Сондай ақ Ақсуда Агидель сауда үйінің 22 бутигіне баруға болады. Ал мектеп оқушыларының киім үлгісі сәнді ғана емес, бағалары да қол жетімді болуы тиіс. Бұл талаптардың барлығы Glassman бутигінде ескерілген. Ата-аналар өз баласына деген ыңғайлы әдемі әрі қаржылай тиімді үлгілерді табалады. Барлық киімдерді бөліп төлеп, пайызсыз және артық үстемесіз алуға болады. Glassman бутигі Сәтпаев 130 City Center саудайының екінші қабатында орналасқан. Дүкен таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін істейді. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 487 теңге, евро 528 теңге, ал рубль 5 теңге 10 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде әріптес. Дархан, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Сапалы аяқ киім кию үшін қомақты қаражат жұмсаудың қажеті жоқ. Беларусь жәрменкесінде әрқашан қол жетімді баға мен үлкен таңдау бар. Шетелдік қонақтарымыз Павлодарда қазанның 20-сына дейін жұмыс істейді. Жаңа аяқ киім сұрыпталыммен әріптесім танысып келді. Беларусь сапасындағы аяқ киімдер жәрменкесін павлодарлықтар асыға күтеді. Мұнда өндіруші қыс маусымының жаңа үлгілерін ұсынады. Модельдер тіпті ең талғампаз жандардың көңілінен шығары сөзсіз. На столах свыше 500 пар обуви. 500 жып аяқ киімнің барлығы былғарыдан жасалған. Сырғанауға қарсы табаны, су өткізбейтін негізі және ішінде қойдың жүні бар. Сұрыпталым мәселелі аяқтарға арналған. Сапалы аяқ киімдер сізге көп жылдар бойы қызмет етері сөзсіз. Ал біз сізге сай үлгіні табуға көмектесеміз. Жәрменке бізге жиі келетініне қарамастан, павлодарлықтар Беларусь өнімдерін әрдайым сатып алады. Мұнда кез келген адам өзіне лайықты үлгіні таба алатыны сөзсіз. Өлшемдері әртүрлі. Әйелдердікі
36-дан 43-ке дейін, ерлердікі 40-тан 49-ға дейін. Бағасы да қолжетімді. Наличие есть такие модельки. Осы үлгідегі аяқ киімдер бар. Нубуктан жасалған қосымша резинкелері бар. Негізінен балтыры жуан, табаны жалпақ, шығыңқы сүйегі бар. Адамдарға таптырмас үлгі. Өте ыңғайлы, жеңіл, әрі сапалы. Беларус аяқ киімдері жәрменкесі біздің қаламызда қазанның 20-сына дейін Женіс алаңы 25 мекен жайында орналасқан Алтын бизнес орталығында өтеді. Кәсіби қызметкерлер сатып алушыларды үзіліссіз және демалыссыз таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін күтеді. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Бектуров көшесінің тұрғындары орамышлық аумақты асфальттауды сұрайды. Айтуларынша, терімде мердігерлік ұйым жұмыстар орындап, абаттандыруды қалпына келтірмеген. Мәселені бейнеге түсіріп, біздің мобилді қосымша айдарына жіберді. Көрік. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Мектур 21. Вот здесь у нас провели латочные работы. А этот участок нам так и не асфальтировали. Прошу ЖКХ или Акиму, чтобы этот участок асфальтировали. Ну, видите, машина ездит. Ну и здесь у нас пожилые люди с инвалидными колясками. И матери тоже с колясками ходит по такой, по этой щебенке. Прошу вас помочь, чтобы асфальтировали нам, пока не выпал снег. Трактор отъезжает, вот. Он здесь стоял, вот, плиты нам все порушили, это вот это машины принадлежат тот, кто дорогу здесь по Камзе настроил. Одну заменили, которую они раздолбали, а это как была, так и есть. А здесь находятся внизу трубы, которые идут к нашему дому, Камзина 106. Сколько можно уже говорить об этом? Бекхожна 17. Вот мебель уже месяц не вывозят. Бекхожна 17. Второй подъезд. Коммунальщики или кто это должен вывозить? Не знаю, мы уже устали говорить всем, что это не вывозится. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. ДЕ неміс аяқ киім салоны күзгі және қысқа аяқ киімдерінің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Сапа мен жайлылыққа кепілдік беріледі. Рикер, Тамарис, Шойберг, Дина Ричи, Баден, Ральф Рингер және тағы да басқа әлемдік брендтердің кең сұрыпталымы. Әйелдер мен ерлер қауымы еш қиындықсыз оңай таңдау жасай алады. Егер не қалайтыныңызды білмесеңіз, Лермонтов 60 мекенжайына келіңіз. ДЕ сапа мен жайлылық. Көршілер өз пәтерінде жылу торабын жауып тастаған жағдайда не істеуге болады? Дәстүрлі айдарымыз аясында бұл тақырыпқа түсініктеме беруге тырысамыз. Шығарылымды коммуналдық ақпар жалғастырады. Көршілердің бірі батареяны жауып тастап, тірек бойынша басқа пәтерлер жылусыз қалса, онда бірден қызмет көрсетуші ұйымға жүгіну қажет. Егер де пик мамандары шара қолдана алмаса, онда тұрғын үй инспекциясы және тәртіп сақшыларын шақыру керек. Әдетте бұл шарадан кейін жылуда жаратқан тұлға заңға бағынады. Инспекция мамандары пәтер иесіне қатысты тек хаттама толтыра алады. Мұндай жағдайда әкімшілік шара қарастырылмаған. Сол себепті үйге ортақ коммуникацияларды, жер төлеге орнатуды тырысу қажет. Қазанның 21 күні Малайсары Батыр көшесімен Архангельский көшесінен Российская дейінгі аралығында жаңадан салынған су құбырын қайта қосу жұмыстары жүргізіледі. Осыған байланысты Украинская көшесінде Малайсары Батырдан Аймауытовқа дейінгі аралығында су болмайды. Жұмыстар таңғы 9-дан кешкі 18:00-ге дейін өтеді. Чехов атындағы драма театры мерейтойлық маусымның алғашқы премьерасын көрермен назарына ұсынуға дайын.
80-ші маусымның шымылдығы ревизор спектаклімен ашылмақ. Режиссері Александр Амосов премьераның басты дайындығына түсірілім тобы арнайы барған болатын. Там едет ревизор. Как ревизор? Как ревизор? Ревизор из Петербурга. Инкогнито. Оқиға бәріне бұрыннан таныс болғанымен Николай Гогольдің шығармасы әлі күнге дейін өзектілігін жоғалтпады. Труппа әлеуметтік сатиралық бағыттағы бұл комедиялық қойылымда шенеуніктің әрекетсіздігі, екіжүзділік пен рухани кедейлік, адамзат пен қоғамдағы мәселені көрсеткен. Ревизорды бәрі жатқа біледі, сюжеті бұрыннан таныс. Дегенмен де оның тақырыбы әлі де өзекті. Көрермен қызығушылығын тудыруда. Премьераға билеттер толығымен сатылды. Мен көрерменмен байланыс орнап, оларға жаңа қойылым ұнайды деп ойлаймын. Бұл мерейтойлық 80-ші маусымның алғашқы премьерасы. Спектакль режиссеры Александр Амосов. Ал ревизор премьералық қойылымын павлодарлықтар 6 күн бойы тамашалай алады. Комедияның басты рөлінде театр актеры Дмитрий Чупахин. Қойылымға труппа тыңғылықты дайындық жүргізіп, толық атсалысқан. Орыс әдебиетінің ең ауқымды шығармаларының бірі. Мұнда басты рөлді ойнау үлкен жауапкершілік әрі құрмет. Қобалжу бар әрине, бірақ біздің қолымыздан келеді деп сенемін. Гогольдің барлық оқиға желісін, идеясы мен әзілін жеткіземіз деп ойлаймын. Труппа 80-ші маусым түрлі жаңалықтарға толы болатынын жеткізді. Театр ұжымы қараша айында «Қылмыс пен жаза» премьерасын ұсынбақ. Альфия Омарова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Ақсу қаласында Оразалы Мұхаммед Алиновтың құрметіне еркін күрестен жарыс өз мәресіне жетті. Дүбірлі додаға 7 аймақтан 250 палуан қатысты. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Мама едет. Не волнуйся, дорогая, давай закажем пироги в пироговой лавке. Какой вкусный пирог. Челин молодец. Жаңа телевизиялық маусымда Ирбис эфирне дабыл бағдарламасы қайта оралды. Қылқындырып тастаған Ақсу тұрғынын адам өлтірген үшін 8 жылға абақтыға қамады. Павлодарлық мас күйде өзге біреудің көлігіне кірпіш лақтырып қамауға алынды. Павлодар облысы тұрғындары өз еңбек құқықтарын қорғап жүрме, бұзушылықтар жиі кездеседі ме? Студияда сөйлесеміз. Мұнайшы жастар хоккей командасының үйдегі ойындар сериясы жалғасуда. Павлодарға Қарағанды қаласынан Қармет атты ұжым келді. Тартысты матчтың қорытындысы бойынша қонақтар 7-4 есебімен жеңісті тойлады. Қақпашы Алексей Зюзин 21 соққыны тойтар алды. Басқа матчта Торпедо 10-ші жеңісін тойлады. Өскемендіктер өз айдында Алматы командасын ұтқан. Бұл уақытта Павлодарға қонаққа атайгілі спортшылар келді. Жас гимнастарға Милат Кареми және Париж Олимпиадасының күміш жүлдегері Нариман Курбанов қолдау көрсетті. Балалар үшін бұл нағыз тосынсый болғандай.
Елімізде гимнастика қарқынды түрде дамып келеді. Париж олимпиадасынан кейін балалар жаппай аталмыш секцияға жазылуға кірісті. Алматылықтар тарихи нәтижеге қол жеткізді. Милат және Нариман жергілікті жарысты тамашалады. Соңғысы олимпиада ойындарының вице-чемпионы. Спорттық гимнастика тарихында бұрын-соңды медаль болып көрмеген. Милат Каримида финалды 5-ші орында аяқтады. Қазір құрама жаңа кезеңге дайындықтарын бастады. Әрине, біздің құрама туралы айтатын болсақ, Милат Каримді атап өтуге болады. Павлодар қаласында жас спортшылар нәтижесімен қуантуда. Олар кәсіби мансабын бастауға дайын. Көп сайыс түрлерін дамыту бойынша жұмыстар қызу жүруде. Алдағы уақытта біз командамен медаль үшін таласты жалғастырамыз. Жас гимнастар үшін жарыс кішігірім мерекеге айналды. Тіпті доданың басталу уақытын шегертуге тура келді. Барлығы өз қаһармандарымен суретке түсіп, қолтаңбасын алды. Сонымен қатар олимпиадалық медальді ұстап көру мүмкіндігіне ие болды. Екібастұз футбол клубы ойыншылары жалақысыз отырса да бірінші лига чемпионатында 6-шы орында келеді. Дегенмен кеншілер 29-шы турда жеңісті серияларын тоқтатып, қарсыласқа есе жіберді. Валерий Белгібаев қоластындағы аяқ топшылар Өскеменде Алтайға қарсы ойнады. Алаң иелері допқа елік етіп басымдық танытты. Десе де екібастұздықтар қақпадан саңылау таба біледі. Константин Горизанов сұрмергендікпен көзге түсті. Бірақ Алтай ақыры жеңісті жұлып алды. Қорытынды 2-1. Екібастұз чемпионаттағы орындарын сақтап қалды. Жігіттер осы чемпионаттағы үздік алтылығында күресті жалғастыруда. Әзірге клуб алдындағы қарыздары мәселе жайлы ешқандай ақпарат жоқ. Ал Павлодарда өңірге танымал жаттықтырушы Александр Клапковты еске алуға арналған футболдан дәстүрлі турнир аяқталды. Мектеп құрамаларының ішіндегі доданың бас жүлдесі биыл 39-шы білім ордасының жас өрендеріне бұйырды. Александр Клапков турнирі Павлодар облысындағы балалар футболына өзіндік орнын алған дәстүрлі жарыс. Мектеп командалары үшін өзара мықтын анықтау аса маңызды. Барлығы дәл осы сайыста үздік атануға асық. Себебі сыйлықтары бағалы. Екіншіден үздік атанған ұжым ойыншыларына кәсіби жаттықтырушылардың көзі түседі. Клапков Александр Александрович еске алу турнирі. Балалар енді 12 жастан ас кіші балалар ойнап жүр. Мектептердің арасында 10-шы жылды, 2010-шы жылдан бастап осы турнир өткізіледі. Биыл осы турнирді 29 команда қатысуда. Клапков турнирі 2024 жылғы маусымының финалында кубок үшін тәжірибелі Бауыржан Момышұлы құрамасы мен 39-шы мектеп командасы кездесті. Екіншілері жеңіске жете білді. Осылайша нөмірі 39-шы білім ордасы балалары бұл турнирде алғашқы рет жеңіске қол жеткізді. Ал жарыстың қола жүлделеріне нөмірі 5-ші мектеп өрендері қол жеткізді. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Судың автобус паркіне тәжірибелі механик, жұмыс тәжірибесі бар жүргізушілер, бақылаушылар, кондукторлар, автослесарь қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына нөмірге хабарласуға болады. 8-775-69-68-666. Мекенжайы Ақсу қаласы, 90 көшесі, 5Б, автобус паркі. Ақсудың жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 25 тонналық автокран жүргізушілері, автотрал жүргізушілері, тас қалаушылар бригадасы, түрлі жұмыстарға жұмысшылар қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына телефонға хабарласуға болады. 8-747-677-76-96. Бүгінгі күннің маңызды деген ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айқожа. Демалыстарыңыз сәтті өтсін деп, мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болайық. We'll be right back.